Улан ауданы Қасым Қайсенов кентіндегі балалар музыка мектебінің тарихы теренде жатыр. Білім ордасы келер жылы 45 жылдық мерейтойын атап өтеді. Атаулы күнге дайындықты білім ордасы қазірден бастап кеткен. 1980 жылы қолданысқа берілген музыка мектебі мерекелік шараларды да ұйымдастырады. Мұнда домбыра, ән, би, қобыз үйірмелер сияқты бірнеше шығармашылық топтар жұмыс істейді. Келесі жылы 25 жыл 45 жыл болады. Енді осы 45 жылдың ішінде бұл мектептің жеткен жетістіктері өте көп. Мен осы мектепте 16 жылдан бері жаңа әкімнің шақыруымен осы мектепке келіп, ұлттық және басқа да музыканың өнердің түрлерін көтеру керек деген мақсатпен осында келгенмін. Мен келген кезде сол 4 мұғалім 66 бала болған. Қазір енді осы биылғы жылы 50-ден астам біздің ұстаздар, мақты-мақты ұстаздар жұмыс істейді. Мыңнан асқан балалар қазіргі кезде дәріс алып жатыр. Өнер мектебінің оқушысы Айзере Бағытжан 5 сыныбында тәлім алады. Білім ошағына 4-ші сыныпта келген. Жеткен жетістіктері де аз емес. Осы уақыт аралығында көптеген байқаулардың жеңімпазы атанып үлгерген. Осы өнер мектебіне келгеніне 2 жыл болды. Біз биде ұлттық билер билейміз. Концертке барып, өз өнерімізді көрсетеміз. Өнер шаңырағында музыкалық аспаптар мен ән-би дәрістерінен бөлек таяуда театр үйірмесі де ашылды. Осы 42 айынан бастап, актерлық шеберлік театр сыныбы маған тапсырып отыр. Сондықтан қазіргі көріп жатқандарыңыз кіші топ. Бұл балаларға мен жаңадан ертегілер ойнатып, тақпақтар жаттатып, өздерін-өздерін ашысын деп, халық алдына шығып, сахнаға шығып үйренсін деп дайындап жатырмын. 45 жылдық тарихы бар музыка мектебінің осы уақытқа дейін өз шаңырағы болмаған. Шығармашылық үйіндегі екінші қабаттағы 5 бөлмеде қызметін ұйымдастырып келген. Алдағы уақытта мекеме жаңа нысанға көшіріледі. Дильназ Еркінбекова, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.